Президент жолдауында алдағы 3 жыл ішінде агроөнеркәсіптегі өңделген өнім үлесін 70%-ға жеткізу керек деген нақты міндет қойылды. Тапсырма орындалып, егістікті жайқалтып қою үшін ғылымға негізделген жүйе қажет. Осы орайда Қорқыт атындағы Қызылорда университетінің мамандары шетелдік ғалымдармен бірлесіп, саладағы өзекті мәселелердің түйінін тарқатуға кірісті. Roberto Boldri Қорқыт атындағы Қызылорда университетінің шақыртуымен Италиядан арнайы келді. Экология саласының маманы ұзақ жылдар бойы Орта Азиядағы су тапшылығы мәселесін зерттеген. Қазір зейнетте, дегенмен әлі күнге дейін сүйікті ісінен қол үзбепті. Көбінде экологиялық жобаларға қаржылай қолдау көрсетеді екен. Білікті маман әсіресе Сырдарияның сарқылуына қатты алаңдаушылық білдірді. Мен экология мәселесімен 30 жылдан бері айналысып келемін. Аралдың жағдайымен жіті таныспын. Көргенде жүрегің ауырады. Енді Сырдария сарқылып жатыр. Бұл нағыз экологиялық апат. Қазір кешенді шаралар қабылданбаса, кеш болуы мүмкін. Roberto Boldri нағыз табиғат жанашыры, сондай-ақ қазақтың салт-дәстүрі мен ән-жырына өсіп өлек. Орта Азиядағы экологиялық мәселелерді зерттей жүріп, жергілікті жұрттың өнерінде терең талдапты. Сүйте жүріп, бірнеше таланттың шетелде білім алуына қаржылай қолдау көрсеткен. Қорқыт атындағы Қызылорда университетінің ғалымдары шетелдік әріптестермен байланыс орнатуға бейіл. Әсіресе су саласын жетік білетін кәсіби мамандар даярлау ісі маңызды. Осы ретте Өзбекстан Республикасының Ташкент ирригация және ауыл шаруашылығын механикаландыру инженерлік институтының ғалымдармен бірлесіп, бірнеше жобаны жүзеге асыру жоспарлануда. Ташкент ирригация институтымен әріптестігіміз нығайып, олармен бірлескен су шаруашылығы мамандарын бірлесіп даярлайтын боламыз. Сол меморандумға қол қойып келдік. Енді қазіргі таңда міне бүгін бізде 3 профессорлық оқытушы құрамы келіп, сол институттан біздің студенттерге, оқытушыларға дәріс оқып жатыр осы бір апта бойы. Жиында климаттық өзгерістер мен экология мәселелері ашық талқыланды. Сондай-ақ университет студенттері бірнеше топқа бөлініп, арнайы қойылған сауалдарға бірлесе жауап берді. Елжас Әбділда, Талғат Әлмен, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.